қалға жоғарғы медициналық колледжі кітапханасы, оқуға құштар жобасы, мен кітапты оқимын, мен әлемді танимын видеоролигі 119. Қалға жоғарғы медициналық колледжі кітапханасынан алынған Дулат Исабековтің Гауһартас шығармасы. Бұл шығармада қазақ отбасы бейнеленген. Осы отбасының құрамында әкесі, анасы, екі баласы, және де осы екі баласының екі түрлі тәрбиеде тәрбиеленгені жайлы айтылған. Үлкен баласының аты Ыбыш, екінші баласының аты Қайрекен. Және де осы отбасындағы сүйген жарын үш ақ рет кездесіп үйленген Салтанат жайлы. Салтанат өзі Қайрекен менен анасы сияқты өте қарапайым, ән салғанда жақсы көретін, және де мінезі жақсы. Күндер осылай өте бастайды. Сол кезде Ыбыш Салтанатты жылқысын мініп кеткені үшін тапап тастайды. Сол сабағанын көрген кезде Қайрекен қатты өзінің әпкесіндей көрген жеңгесін қатты қиналады. Оны отбасы анасы мен Салтанат екеуі әрең тоқтатып қалады. Осылай күндер өте береді. Салтанат бір күні ауыр дертке шалығады. Жүрек ауруы пайда болады. Күндер осылай өте бастайды. Бір күні дәрігерлер келіп оны емдеген кезде Салтанаттың қатты ауыр халде болып қайтыс болады. Одан кейін Ыбыш соңында осы өзінің әйелінің қандай адам екенін соңында бірақ түсінеді. Қорытындылай келетін болсам, бұл жердегі әйелдің теңсіздігі және де Салтанаттың соңында күйеуінен қорлық көріп қайтыс болуы. Бақытсыз Жамал 1910 жылы жазылған Міржақып Дулатовтың алғаш романы, қазақ әдебиетіндегі прозалық роман. Бақытсыз Жамалдың негізгі мазмұны Сәрсенбай деген бір бай болады, оның қызы Жамал көркіне сай ақылды, өте мейірімді қыз болады. Ол 15 жасына толғанда әкесі жаман адам болғаннан кейін бір байдың баласы Жамалға бергісі келеді. Сол ауылда ұлан-асыр бір той болады, сол тойда Ғалиді кездестіреді. Содан соң сол жұманмен Жамалдың тойы, ұзату тойы болғанда Ғали Жамалды алып қашып кетеді. Ғали ауыр дертке шалдығып, Ғали көз жұмады. Жұманға қайтадан қосылады, бірақ Жұман Ғалиға қосылған біліп, ашуланып, қорлық көрсетеді. Оған шыдамаған Жамал Ғалидің бейтіне қашып, қыстың ортасында үсіп қайтыс болады. Бұл романның бейнеленген әйел теңсіздігін және де бұрында қалыптасқан салт дәстүрдің кесірінен болды деп ойлаймын. Менің оқыған кітабым Мұхтар Әуезовтің қорғансыздың күні деп аталады. Бұл кітапта сол байырғы қазақ халқының кедейлік өмірі мен әйел теңсіздігі және де жан тіршілік оқиғалары жайлы баяндалады. Жазушы сол заманның шындығын сипаттаған, тек тағдырдың тауқыметін арқалаған соқыр әйел және де кәрі әже және де 13 жасар ғазизаның бастан кешкен қиын тағдырлар жайлы баяндалады. Соншалық зорлық зомбылық көрген ғазизаның әкесінің моласының басына барып үсіп өліп қалады. Шығанның белгісі Бейімбет Майлиннің 1914-1915 жылдары жазған повесі. Кедей отбасынан шыққан Әбдірахман атты мұғалім жігіт Есімбек атты байдың шұға қызына қашық болады. Жігітті қыздар жақсы көреді, бірақ бұл әрине байларға ұнамайды. Есімбек Әбдірахманды айдатып жібереді, өтірік жала жауып. Бұған қатты күйзелген шыға айықпас дертке шалдығады. Қызының қиналғанын көріп, Есімбек амалсыздан Әбдірахманды қайтадан босатады. Таңшол тайғақ кеші Сәкен Сейфуллиннің алғаш туындысының бірі. Бұл қазақ тарихы мен әдебиетін және соларды бірге қамтып екеуінен шығарған туындысы. Қазір бізде пікірталас. Қалай ойлайсыздар, Бақытсыз Жамал романының қалай аяқталғаны дұрыс еді? Менің ойымша Ғалидің өлімінен кейін Жамал Жұманға оралмауы керек еді. Себебі басында Жамал Ғалидің өлімін көтере алды. Және де Жұманға егер де қосылмайтын болса, ол өз өмірін жалғастырып, тағы да өзінің теңін табатын беді. Менің ойымша Жамалдың отбасы Ғалиге қарсы болмаса, бәрі бақытты болар еді. Мен қорытындылай келетін болсам, мен бәрінің ойымен келісемін. Яғни Жамал өзінің соңында теңін тауып кетуі керек еді. Олай Ғалидің бейтінің басына бармай қоюы керек еді.